айда 30-шы тамыз ата заң күні және 1-ші қыркүйек білім күнімен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы кітапханасының атынан құттықтаймыз. Кітапхананың ғылыми білім беру бағдарламасының аясында бала және мәдениет деп аталатын жоба жүзеге асырып отырған бүгінгі сабағымыз «Менің отаным Қазақстан» деп аталады. Бұл сабақты Астана қаласы білім басқармасымен бірлесе отырып, соның ішінде номері 78-ші мектеп гимназиясының оқушыларымен ұйымдастырдық. Ендеше сөз кезегін кішкентай бүлдіршіндерімізге берейік. Алтын дәнді даласы бар ақ күмістей қаласы, неткен сұлу, неткен көркем, осы мен туған өлкем. Ен даласы егін жапқан, бәр баласы бақыт тапқан, менен туған жерім күн сәуелі Қазақстан. Отан менің ата-анам, отан досым бауырым, отан өлкем Астанам, отан туған ауылым, отан тарих, отан тіл, жасаған елім өз қалқым, отан өлен, отан жыр. Көзерген көкте ел даңқын. И красиво, и богато наша родина, ребята. Долго ехать от столицы до любой ее границы. Все вокруг свое родное. Горы, степи и леса. Рек сверкани голубые, голубые небеса. Казахстан is my country, Казахстан is my land. I live here with my friends. Бақытты боп жүргенім, сенің арқаң ұлы отан, елім менің тілегім, құшағымда гүл атам, шығысынан арайлы күл батқан құбатан, сенің бақыт тарайды баршамызға ұлы отан. Апа, жәке, мамам, төртеуі де отан маған, төртеуі де ботам дейді, ер азамат атан дейді, мақтанамын отаным мен, отаныма ботамын мен. Сарқылмайтын қуатым, тірегімсің сен отан, мәңгі соғып тұратын, жүрегімсің сен отан. Отан дейміз отжаққан жерімізді, отан дейміз өсірген елімізді, отан дейміз туған жер, атамекен биік тау, орман туғай көлімізді.
егеменді еліміздің туы мен елтаңбасының сазды баламасы. 2006 жылы 6 қаңтарда жаңа гимн қабылданды. Сөзін жазған Шамшы Қалдаяқов, кез келген мемлекеттік рәмізден ең маңыздысы гимн. Гимн мемлекеттің салтанатты әні. Елтаңбаның авторлары Жандарбек Мәрбекұлы, Шотаман Уәлиханов. Елтаңбада шаңырақ, уықтар, қанаты қос, бірақ жұлдыз және Қазақстан деген жазуы бар. Мемлекеттік ту 1992 жылы 4 маусымда қабылданды. Тудың ортасында күн, оның астында қалықтап шыққан қыран бейнеленген. Көгілдір матаның сол жағында ою өрнегі бар. Тудың авторы Шәкен Ниязбеков. Қазақстан Республикасы Конституциясы Қазақстанның ата заңы. Конституция 1995 жылы 30 тамызда қабылданды. Бұл жаңа конституция Қазақстанның 4 ата заңы. Ата заңым, алтын заңым, ардағым, аялаған адамзаттың арманым, жол бастайды болашаққа, жасампаз арбабын, тарауларын тармағын. Мәлтіршімін тестесін қолдайтын, бақыт болсын басын әке болмайтын. Ұтқанымын мен жалынды еткенін, алпамықты шауы бені қолдайтын. Бейіп талға мен жетемін сенімен, айтын шаққан тебірген күлімен. Мен қазақ баласымын айбарлым, бірге жасап қазақ.
Біріншіден, айналайындар, мына жас бүлдіршіндер ертен мектептің табалдырығын асқалы отырсыңдар. Бүгін міне жақсы дайындалып, кереметтей өнердеріңді көрдік, кереметтей тамашаладық. Сондықтан мына алда отырған ата-аналар, ұстаздар, барлығымыз қандай баға қоямыз? 5 қоямыз. 5. Құттықтайық сендерді барлығымызды. Өйткені айналайындар, оқушылар міне келген қатысып отырған нөмір 78-ші мектептің және қазақ мектептерінің ұстаздары, мектеп директорларының орынбасарлары осыдан 20 жыл бұрын Астана болған кезде Астанамызда жалғыз-ақ қазақ мектеп болған. Одан бері міне бүгін санап отырсақ 30-дай жаңа қазақ мектептер ашылды. Олардың барлығы осы еліміздің көркеуіне байланысты, еліміздің жалпы Қазақстанның дамуына байланысты, осы мемлекетті басқарып отырған біздің президентіміз, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасы. Әрине, оған көмектесіп жатқан бүкіл Қазақстан халқы, әсіресе тәрбиелеу мәселесінде біздің ұстаздардың арқасы. Сондықтан бүгін мынау үлкен ғимаратта, Назарбаев орталығында, елбасы кітапханасында келіп отырған оқушылар және біздің ұстаздарымыз дайындаған кереметтей бір ашық сабақ, бір ерекше алғашқы қоңырауды көріп отырмыз. 100% әрбір кішкентай бүлдіршін кереметтей сезіммен, патриоттық сезіммен дайындалып, бір жерде бір тоқтамай барлық дайындалған жаңағы тақпақтарын айтып, бізді кереметтей бір сүйсіндірді. Әрине бір өзіміз де бір ерекше жақсы сәтте отырмыз. Өйткені алдымызда арасында да үлкен еліміздің төл мереке, ол конституция күні. Ал біздің бүлдіршіндерге жалпы бірнеше мың қазақстандық оқушыларға, ұстаздарға ол 1 қыркүйек білім күні. Сондықтан осы сәтті пайдалана отырып, үлкен осы ғимараттағы жұмыс істейтін ұжымның атынан, елбасы кітапханасының атынан, оны басқарып отырған канцелярияның басшысы елбасын, президент әкімшілігіндегі белгілі ғалым Қасымбеков Махмұт Базарқұлұлы атынан сендерді тағы да құттықтаймыз, сендерге зор денсаулық тілейміз. Болашақ еліміз сендердің қолдарыңда. Осындай балалардың арқасында мен ойлаймын біздің еліміздің болашағы жақсы болады. Қандай жақсы дайындалып келген. Мерекелерің құтты болсын.